ет және балық өнеркәсібі кәсіпорындарындағы технохимиялық бақылау және сапаны басқару пәні. Номер екінші дәріс – мал мен құстың сойылуын және өңделуін бақылау. Алматы технологиялық университеті тағам өнімдерінің технологиясы кафедрасының лекторы, магистр Абилмажинова Назым Қылышбекқызы. Дәріс жоспары – малды қабылдау және ұстау, құстарды қабылдау және ұстау. Малды қабылдау және ұстау. Ет шикізатының сапасы мен шығынын азайту үшін өңдеу кәсіпорындарына келетін жануарлар мен құстарды қабылдау және сою алдында дайындау шарттары маңызды болып табылады. Өңдеуге ірі қара мал мен әр түрлі тұқымды шошқалар келеді. Олар қоңдылығы, жасы, тірі салмағы бойынша ерекшеленеді. Шаруашылықта немесе ет комбинаттарында сою алдында ұстаудан өткен болады. Барлық тұқымды және әр түрлі қоңдылығы бар ұсақ мал 14 күндік жаста және одан үлкен жаста қайта өңдеуге жіберіледі. Малдың технологиялық құндылығының негізгі көрсеткіштері ет өнімділігі және алынатын өнімнің сапасы болып табылады. Ет өнімдерінің көрсеткіштеріне тірі салмағы, ұшаның салмағы, май шикізаты мен өңделген суп өнімдердің салмағы, ұшадағы жеке кесек массаларының қатынасы жатады. Мал өңдеуші кәсіпорындарға темір жол, автомобиль немесе су көлігімен жеткізіледі. Малды ұстау және тиеп жөнелту орнынан малдың әрбір партиясына 3 тәулік бойы жарамды ветеринарлық куәлік және тауар көлік жүк құжаты беріледі. Онда жануардың түрі, олардың саны, тиеп жөнелту орны және мақсаты көрсетіледі. Осы құжаттарды тексергеннен кейін және ветеринарлық тексеруден кейін денсаулық жағдайы бойынша қолайлы малдарды мал базарының аумағына орналастырады. Мал базарларында жануарларды ветеринарлық тексеру және термометриялау жүргізіледі. Ірі қара мал басын түгелде термометриялайды. Ұсақ мал мен шошқаларды іріктеп термометриялайды. Келіп түскен малды тексергеннен кейін қабылдаушы ірі қара малды жасы бойынша шошқаларды кейіннен өңдеу әдісі бойынша сұрыптайды. Мал базасына орналастырылған жануарлардың әрбір партиясына жеткізушіні мал басының санын және өңдеудің белгіленген уақытын көрсететін құжат толтырады. Шошқалардың партиясына құжатты рәсімдеу кезінде өңдеу тәсілі жазылады. Мал базарлары астаушалармен және суарғыштармен жабдықталған, тәулігіне кемінде 2-3 рет суару немесе еркін суару қарастырылған. Мал базарларындағы жануарлардың жай күйін тексеруден басқа жануарларды дұрыс орналастыру және ұстау, үй жайларды уақытылы жинау және дезинфекциялау, малды союға бару кезектігіне бақылау жүргізеді. Өңдеу желілерінің ырғақты жұмысын қамтамасыз ету үшін жануарларды мал базасынан сою алдындағы қораларға жібереді. Онда ірі қара малдың аяқтарын сумен жуып, шошқаларды 10 минут жылы сумен жуады. 20-25 градус Цельсий себезгі құрылғылары немесе шлангтар арқылы жуады. Ұсақ қара малды 1-2 сағат союға дейінгі қораларға орналастырады. Содан кейін 25-50 бастан союға арналған қораға айдайды. Кейін оларды қансыздану жолына іледі. Жақын орналасқан шаруашылықтардан кәсіпорынға келіп түсетін сау жануарларды бірден сою алдындағы қораларға жібереді. Малды қабылдау тірідей салмақ бойынша асқазан ішек жолының ішіндегісіне белгіленген жеңілдіктері шегергенде
немесе еттің саны мен сапасы бойынша жүзеге асырылады. Бұл жағдайда етті шалардың иелері шаруашылықтарға жануарларды қабылдаудың, ұстаудың және оларды өңдеудің барлық сатыларында шалардың майлылығы мен салмағын анықтағанға дейін сақтауды қамтамасыз етеді. Құстарды қабылдау және ұстау. Құс өңдеу өнеркәсібі кәсіпорындарына келіп түсетін құсты ветеринарлық куәлік және тауар көлік жүк құжаты болған кезде партиялармен қабылдайды. Құс негізінен автомобиль көлігімен жеткізіледі. Кәсіпорындарға келіп түскен құс ветеринарлық тексеруден өтіп, содан кейін жасын, семіздігін және тірі салмағын анықтау керек. Құсты жеткізу мен көрсетілген операциялардың арасындағы уақыт аралығы 2 сағаттан аспауы қажет. Анықталған аурулары бар құсты тек санитарлық союлар болған жағдайда ғана қабылдауға болады. Тауықтардың, балапандардың, күркетауықтардың және күркетауық балапандарының семіздігін тірі кезінде анықтауды сұрыптаушылар жүргізеді. Олар сыртқы сүйек тарапынан бұлшық ет тінін тексеру және ұстап қарау, терісінің түсін анықтау және жамбастың төменгі бөлігінде тері астындағы майдың болуын анықтау нәтижелері бойынша құсқа сипаттама береді. Қаздар, қаз балапандары, үйректер мен балапандары кеуде сүйегінің қыры жағынан бұлшық ет тінінің қалыңдығын, сондай-ақ құс корпусында майдың болуын анықтау нәтижелері бойынша сұрыпталады. Семіздігі бойынша сұрыптағаннан кейін құстар өлшенеді. Семіз құстар союға жіберіледі, ал жеткілікті семіз емес, бірақ сау құстарды бордақылауға береді. Құстың тірі массасы асқазан ішек жолдарының құрамына және суда жүзетін құстың қауырсын жамылғысының ылғалдылығына белгіленген жеңілдіктерді жалпы массадан алып тастау арқылы анықталады. Егер жеткізу кезінде жем сауы толған құс тіркелген болса, онда тірі салмақтың 3% жеңілдік жасалады. Құс басының санын, құстың салмағын, өлшеу және сапасын анықтау нәтижелерін қабылдаушы тауар көлік жүк құжатына енгізеді. Құстың сапасын бағалау кезінде туындайтын келіспеушіліктер бақылаулық сою арқылы шешіледі. Құстарды қайта өңдеу кәсіпорындарында сою алдында құсты ұстау әдетте жүргізілмейді. Құс етін сою алдында ұстау құс фермаларында жүзеге асырылады. Құстарды тамақтандыру оны құс өңдейтін кәсіпорындарға тасымалдау уақытын ескере отырып тоқтатылады. Союға дейінгі ұстаудың орындылығын анықтау кезінде құрлықта мекендейтін құстардағы және суда жүзетін құстардағы ас қорыту жолдарының негізгі бөлігі сәйкесінше 8-12 және 6-8 сағатта алынып тасталатыны ескеріледі. Жем беруді тоқтатқаннан кейін құсқа су беру керек. Союға дейінгі ұстаудың ұтымды ұзақтығын және өндірістің ырғақты жұмысын қамтамасыз ету үшін құстар құс өңдеу кәсіпорны мен құс шаруашылығы бірлесіп жасаған сағаттық кестеге сәйкес жеткізіледі. Тасымалдау аяқталғаннан кейін сою алдында құстың суға еркін бару мен 1,5-2 сағат демалуын қамтамасыз еткен жөн. Бұл қансыздандыруға, қауырсынды алып тастауға және еттің тауарлық түріне жағымды әсер етеді. Егер союға дейінгі ұстау жүргізілмесе, онда қабылданған құсты тасымалдағаннан кейін 30-40 минуттан ерте емес уақытта союға жібереді. Құс комбинатының аумағы бойынша тауықтар мен балапандарды сыйымдылығы 120 бас металл 4 қабатты торларда тасымалдайды. Қаздар мен үйректерді тасымалдау үшін сыйымдылығы тиісінше 50-70 және 150 құсты құрайтын торлы шанағы бар арбалар қолданылады. Назарларыңызға
Рахмет.